я бы разделил турнир на самом деле на три части. Те команды, которые приехали. Шынменде мен турнирді үш кезеңге бөлер едім. Шынменде бірінші орын алуға ниеттеніп келген командалардың қатарына мен Ресей, Қытай, Грузияны және де Үндістан мен Украинаны да жатқызар едім. Бұл бес құрама басқаларынан ерекшеленіп тұр. Былайша айтқанда, бұл командалардың бедел көрсеткіштері жоғары. Кластары да басқаларға қарағанда жоғарырақ. Жалпы бұл құрамалар кемелденген. Олар жүлделі орындарды иеленуге дайын. Ал екінші бөліміне келер болсақ, оған Қазақстанның құрамасы да кіреді. Бұл тең командалар. Тек бұл жерде Түркияны ерекше атап өтуге болады. Оны осы чемпионаттың тізіміне Кирсан Николаевичтің бұйрығымен енгізген болатын. Президент Афиды была включена в последний момент по указанию Кирсана Николаевича.